Баршаңызға сәлем! Бүгінгі таңда хит болып жатқан тарыдан жасалатын десерттің рецептімен бөлісемін. Ол үшін күнделікті жеп жүрген тарымызды 10 минут суға бұқтырып алып, суын төгіп, үстіне қаймақ және де сгущенка қосып, барлығын араластырамыз да, әдемі ыдысымызға салып, бетіне шоколад немесе сары ірімшік, болмаса какао сепсеңіздер болады. Мен какао септім. Жасай қоюға өте ыңғайлы, тез әрі өте дәмді болып шығады. Бір жасағаннан желініп кетеді. Сіздер де жасап көріңіздер. Видео ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк, комментарий баса кетіңіздер. Көп көп рахмет сіздерге.